Еліміздің мемлекеттік шегара шебінде, оның ішінде қазақ-қырғыз шегара учаскесінде жоспарлы операциялар әлі де жалғасуда. Осыған орай шегарадан өтетін адамдар, көліктер мен жүктер тыңғылықты тексеріліп жатыр. Осы ретте оңтүстіктегі Қордай шегара бекетіндегі жағдайды көзбен көруге тілшіміз Алмат Абдыраман барған еді. Әріптесім қазір бізбен тікелей байланысқа шығып тұр. Алмат, осы уақытқа дейін қанша заң бұзушылық тіркелді? Кеш арғастана, рахмет қымбат. Бүгін Қордайда күн салқындады, жаңбыр жауып тұр. Сондықтан біз қазір тікелей эфирге, мына бекеттің жанында тұрған шатырдың астынан шығып тұрмыз. Шекарашылар әрбір 5 минут сайын 20 жолаушыдан бақылау өткізу пунктінен өткізіп жатыр. Жалпы жоспарлы шекаралық операцияның басталғанына 7 күн болды. Осы уақыттар алдында Қордай учаскесіне жауапты сарбаздар 223 адамды ұстады. Олар көші-қон заңнамасын және шекаралық режимді бұзғандар. Ұсталғандардың басым бөлігі дәлірек айтса, 142 адам Өзбекстанның азаматы, 57 адам Қырғыз Республикасынан, 8 адам Тәжікстанның тумасы. Заң талаптарын сақтамағандардың арасында ішінара Түркия, Ресей, Әзербайжан және Ауғанстан азаматтары да бар. Бұл азаматтардың ісі сотқа жіберілді қазір. Олардың басым бөлігіне айыппұл салынса, бірқатары соттың шешімімен елден шығарылуы мүмкін. Жалпы Қордай аудандық көші-қон полициясының мәліметінше, соңғы 9 айда ауданда шетел азаматтарымен 1930 әкімшілік құқық бұзушылық тіркелген. Қазір мен жанында Қордай аудандық көші-қон қызметінің аға инспекторы Дамир Манабаев тұр. Дамир Мырза, аудандағы көші-қон ахуал туралы айтып берсеңіз. 2017 жылдың басынан бастап Қордай аудандық істер бөлімі көші-қон қызмет бөлімшесінде 18980 шетел азаматтары уақытша тіркелген. Оның ішінде 314 адам тұрақты тұруға, 450 адам Қазақстан Республикасының азаматтық қабылдау үшін өтініш білдірілді. Сонымен қатар 2017 жылынан бастап көші-қон заңнамасын бұзу үшін 1930 адам әкімшілік жауапқа тартылды. Оның ішінде 145 адам соттың шешімімен ел аумағынан шығарылды. Қазіргі уақытта 490-ға арналған жоспармен жұмыс жүргізіліп жатыр. Рахмет, Дамир Мырза. Жалпы жоспарлы шекаралық операцияға байланысты тексеру күшейтілгендіктен Қордай шекара бақылау бөлімінде адамдар мен көлік құралдарының саны бұрынғыға қарағанда көбірек. Бірақ бақылау бөлімі қалыпты жағдайда жұмыс істеп тұр. Осыны айта кетуіміз керек. Адамдар мен көлік құралдарының өтуіне ешқандай шектеу жоқ. Жүктердің құжаттары түгел болса, олар да емін-еркін өтіп жатыр. Қазақстан Қырғызстан шекарасының Қордай учаскесі 245 шақырым болады. Мұнда естеріңізге сала өтейік. Жалпы адамдар мен көлік құралдарының шекарадан өтуін қамтамасыз ету үшін 4 өткізу бекеті жұмыс істеп тұр. Қымбат, әзірге айтарымыз осы. Сөз кезегі сіздерде. Рахмет. Бізбен тікелей байланысқа шыққан журналист Алмат Абдыраман.